Алматыда мемлекеттік жерді рұқсатсыз пайдаланып жүрген кәсіпкер жер инспекторына пышақпен шабуыл жасады. Жәбірленуші бір күн бұрын заңсыз орнатылған дүңгіршекті бұзуға пәрмен берген. Бұл шешіммен келіспеген бизнесмен инспекторға пышағыла жүгірген. Абырой болғанда суық қаруын сұғып үлгермепті. Десе де тепкінің астында қалған инспектордың мұрны мен көзіне ауыр зақым келіп, қазір ем алып жатыр. Қару қолдану арқылы жасалған бұзақылық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сот үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасын таңдады. Қылмыстық қару тәркіленді. Басқа да мән-жайлар анықталуда.